Саламатсыздар ма құрметті көрермендер, 33-ші сеп 10 сынып алгебра мектеп баспасы. Және осы мате мектеп каналында 10 сыныптың басқа да есептері бар шығару жолдары. Керекті плейлисттің ішінен тауып көрсеңіздер болады. Енді қазіргі есебіміз n=5, n=3, n=0, n=1 болса, онда n дәрежелі стандарт түрдегі көмеше құрастырыңдар. Құрастырып көрейік. Біріншісінде бізде n=5. Демек бізде көмішенің дәрежесі 5-ке тең болу керек. Бізге айтпаған бір айнымалысы бар ма, екі айнымалысы бар ма, үш айнымалысы бар ма, төрт айнымалысы бар ма? Біз бір айнымалысы бар, екі айнымалысы барды құрастырайық. Мысалға біз x айнымалысы арқылы құрастырайық. Және ең үлкен дәрежесі 5 дәреже болу керек. Демек x-тің 5 дәрежесі минус x-тің 4 дәрежесі плюс x-тің 3 дәрежесі тағы сол сияқты плюс x квадрат деп жазсақ болады. Тағы бір санды азайтып немесе қосып қойсақ болады. Плюс 3 мысалға. Және осының алдарына кез келген коэффициенттерді қойсақ болады. Мысалға x-тің 5 дәрежесінің алдына 2 деп қойсам болады. Немесе минус 2 деп қойсам да болады. Мұнда x4-тің алдына 3 деп қойсақ болады. Мұнда қоймай ақ қойсақ болады. X кубтың алдына бос тұрса да болады. Бір тұр деген сөз болады онда. X квадраттың алдына мысалға 5 деп қояйық, немесе бөлшек сандар қойсақ болады. Сонда біз қазір құрастырдық. Және 5-ші дәрежелі көмеше бір айнымалысы бар. Ең үлкен дәрежесі x-тің 5 болып тұр. Және мына соңғы жақтарын жазбай қойсақ та болады. Мысалы біз мында маңыздысы x-тің 5 дәрежесі болу керек, ал қалған x-тің 4 дәрежесі, x-тің 3 дәрежесі, x-тің квадраты және бос мүше 3 болмай қойса да болады. Мысалы бізде минус x-тің 5 дәрежесі плюс x куб плюс 3 десек те болады. Сонда бізде x-тің 4 дәрежесінің алдындағы коэффициент 0 деп ойлаймыз. X квадраттың алдындағы коэффициенті 0 деп ойласақ болады. Тағы екі айнымалысы барды құрастырайық. Мысалға AB арқылы құрастырайық. AB енді бізде дәрежесі 5-ке тең болу керек. Мұнда енді AB дәрежелерінің қосындысы 5 болу үшін біреуіне 2, біреуіне 3 қойсақ болады. Немесе біреуіне 4, біреуіне дәреже жазбасақ болады. Мұнда мен 2 дәреже қояйын а квадрат, мұнда 3 дәреже қояйын. Сонда 5 дәреже болды. Және қосу AB минус 5 деп жазсақ болады. Алдына коэффициенттер қойсақ болады. Мұнда 4 қойып қойсақ болады мысалы. Сонда бізде бұл да 2 айнымалысы бар. 5-ші дәрежелі көмеше болды. Сіздер басқа да әріптермен құрастырсаңыздар болады. X-тің орнына Y деп алып, Z деп алып. Ол енді әркім өз қалауында. Келесі екіншісі n=3. Демек X арқылы немесе Y арқылы құрастырсақ болады. Бұл жолы Y арқылы құрастырайық. Демек Y-тің ең үлкен дәрежесі 3 болу керек. Y-тің 3 дәрежесі минус Y квадрат минус Y плюс 5 деп жазайық. Мында алдына коэффициенттер қойсақ болады. Мында 3 қойып қояйық мысалы. Және екі айнымалымен де құрастырайық. X, Y деп құрастырайық. Бұл жолы X, Y дейтін болсақ, қосындысы дәрежелерінің 3 болу керек. Мында 1, 1, 2 болып тұр. Демек біреуісіне 2 қоямыз. Мында 2 қойсақ болады. Алдына коэффициент қойсақ болады. Минус 2, X, Y плюс Y плюс 7 деп қойсақ болады. Сіздер басқаша жазсаңыздар да болады. Коэффициенттерін ауыстырып, мұнда қосу X деп тағы да жазсақ та болады. Сонымен құрастырдық. Келесі бізде үшіншісінде n=0. Енді демек бізде айнымалының дәрежесі 0-ге тең. Енді 0-ге тең болғанда кез келген айнымалы болсын, сан болсын, дәрежесі 0-ге тең болса ол 1-ге тең. Демек тек саннан ғана тұратын көмеше болады. Мысалы әшейін 7 деп қойсақ болады. Осы бізде, ал егер біз мысалы минус 3
қосу 2 дейтін болсақ, бұл -1-ге тең. Бұл стандарт түрде болмайды, өйткені бізде ұқсас мүшелер болады. Әшін бір ғана сан қоямыз демек. Ең тең нөл болғанда, кез келген бір санды қойсап болады. Жеті деп қойық, немесе басқа да мысалдар. Кез келген жетінің орнына бөлшек сан қойсаңыздар болады. Иррационал сан қойсаңыздар болады. Түбірасты жеті деп қойсаңыздар болады мысалға. Түбірасты жеті деп қойсақ та болады. Осы бізде ең тең нөл болғандағы мысал болады. Және төртіншісінде бізде ең тең бір. Демек айнымалының дәрежесі бірге тең. Мысалы бізде -2.1x плюс 8 деп жазсақ болады. Мұнда x айнымалысының дәрежесі бірге тең болып тұр. Немесе, енді мұнда біз 2 айнымалы арқылы құрастырамаймыз, өйткені дәреже бірге тең болып тұр. 2 айнымалы болса, кемінде 2 дәреже болып кетеді. Сонымен берілген көп мүшелерді құрастырдық. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.